қаламызда бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне дайындық басталып кетті. Биыл облыс әкімінің дәстүрлі алтын сұңқар сыйлығын табыстау рәсімі жылдағыдан ерекше ұйымдастырылатын болады. Мерекелік бағдарлама барысында украиналық өнерпаздардың заманауи шоу балеті ұсынылмақ. 11 жыл бойы қатарынан өткізіліп келе жатқан байқауда жылдың үздік журналистері анықталады. Татьяна Гордеева – украиналық қоюшы режиссер. Гордеев Групп шығармашылық бірлестігінің негізін қалаушылардың бірі. Жолдасы хореограф Артем Гордеевпен бірге түрлі қойылымдарды сахнаға алып шығуда біраз тәжірибе жинақтағандарын айтады. Өнерпаздар бүгінде Ресейдегі, сонымен қатар еліміздегі түрлі кинофестивальдар мен «Минута славы» секілді көптеген музыкалық шоуларды ұйымдастыруға атсалысқан. Украиналық мамандар бір ай бойына «Шолпан би» ансамблімен талмай еңбек еткендіктерін айтады. Біз мұндай ауқымды жобаларға алғаш рет қатысып жатқан жоқпыз. Биылғы жылы қойылымдарымызды сәл өзгерттік. Яғни би арқылы біз толықтай журналистердің өмірін баяндайтын боламыз. Аталмыш қойылымды қарағандылық өнерпаздармен бірге сахнаға дайындап жатырмыз. Олар өте дарынды, еңбекқор болғандықтан бізге айтарлықтай қиындық туғызған жоқ. Облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығының иегерлерін марапаттау рәсімі 27 маусым күні өткізілмек. Байқауға 140-тан астам үміткер өтініш білдірген. Ұйымдастырушылардың сөздерінше, биылғы жылы мерекелік концерт жылдағыдан өзгеше болмақ. Ол үшін барынша күш салудамыз, дейді ішкі саясат басқармасы жетекшісінің орынбасары Гүлнара Касембаева. Міне біз бір ай бойы украиналық өнерпаздармен жұмыс жасап келеміз. Мерекелік шара жоғары деңгейде өтетін болады. Онда елімізге танымал әншілер де қызықты қойылымдар мен заманауи билер де көрсетеді. Гордеев Групп алтын сұңқар марапаттау рәсіміне журналистика тарихын заманауи балет арқылы көрсетпек. Сөздерінше биылғы шара бақ өкілдеріне шабыт сыйлап, рухани демалу